Ал қазір ортаға бағанадан бері маған ренжіп отырған бір қатысушыны шақырайық. Құнанбайды мен шақырған жоқпын, өзі келді дейді ғой. Жарайды, келе ғой Айка. Сол сөзді тағы да айтама деп күтіп отқанымға айтпадыңыз, рахмет. Иә, сол күтіп отырмын ғой, өзің айтасың. Аяулымның айтқанын айттыңыз ғой, кенде я өзі келді деп. Сонымен өзі келген Құнанбаймен қалғалай. Онша емес. Ренжісіп жүрсіңдер деген бір сыбыс келді, рас па? Рас. Не болып қалды? Өзің шақырайық. Шақырайық па? Өзі келсін ба? Өзі келсін шыжал. Құнанбай келе ғой ендіше. Ренжіспей тұрғанда маңдайынан сүйетін еді, ренжіп қалғаннан кейін бетінен сүйіп атыр. Вообще қатты ұрысып қалсақ. Онда не болады? Білмеймін, сүймей қойдым ше. Қалайсыз? Жақсы. Өзіңізде? Жақсы. Бізде жақсы. Бізде кездесу болды, бірақ суретке түскен жоқпыз, өйткені суретке түсетінде де болған жоқ, настроениемізде болған жоқ. Білмеймін неге екенін, соңғы кездері әйтеуір бір түсініспеушілік болып жатыр арамызда. Сөйлескім келмейді мен. Сенің? Иә. Себебі? Дөрекі. Не істейді сонда? Құшақтағы братан дей ме, не істейді сонда дөрекі? Жоқ, андай діңкілдеп дөрекі сөйлегені маған ұнамайды да. Сосын әңгімеміз жараспай ма, енді өзі айтсыншы, өзінің тарапынан қалай. Өзі келген Құнанбай, өзің айт. Да, болып отыр. Айттым ғой, менде уақыт керек, бәрі нәрсеге бәрін сразу асыққанын не емес қой. Бәрін өзі уақытымен осылай мінез жағы да, мысалы, білгенмін негізінде өзімде бірдеңе болатын өзімде. Ну, бұл кісіде жаңағы мінезі бар, менде де бар. Енді сөйлесіп жүргеннен кейін өзіңдікін айтасың ғой, ну, былай болмайды, былай болады дегендей. Сондай әңгімелер болды, енді білмеймін, ұнамай қалған шығар әңгімелеріміз. Деп жылжа басалды, екеуі. Экспо сияқты шындықты айтқан жоқ. Ал шындықты айтсақ не болады? Шындықты айтқанда Шакир мырза, енді мен өткен өмірімді барлықтарыңызда білесіздер ғой. Маған асырайтын ер азамат керек. Түсіндім. Тұрақты жұмысы бар. Мен мысалға Айзаға да өкпелеймін ғой, енді материалдық жағдай деп Ләззатқа да айтып жатамын, бірақ бізде Ләззат та Айза да тұрмыстан ажырасқаннан кейін, енді тұрмыста болған ғой, біледі да материалдық жағдайға бола ұрыс керістің болатынын. Енді 500 мың теңге, 300 мың теңге, 200 мың теңге емес, 50-60 мың теңге болса да мен тұрақты жұмысы бар адамды қалаймын. Құнанбайдың тұрақты жұмысы жоқ па не? Білмеймін, маған жұмысы туралы да еш нәрсе айтпайды, немен айналысатынын да білмеймін, той саласы деп жылы жауап қоя салады, білмеймін. Жұмысың бар ма? Рекет шығар дейді. Қатты ризгендірдім. Не дейді? Рекет шығар дейді. Рекет? Нұржан ғой, рекет шығар. Жоқ, жұмыс саласы болғанда ол мен өзім жеке басым несім, мына жерде айтпай қой, мен не істеймін. Жұмысым бар, бірақ... Жоқ, енді айтпағанда бұл кісі біледі ғой, білмеймін неге айтып қалды. Білмеймін, білмеймін, онда дұрыс танымаған ғой, білмесе. Тағы да сұрап көр. Немен айналысасыз? Құлағына сыбырласаң болады. Жоқ, жалпы да, елдің алдында айтқым келмейді, немен айналысатын дейді. Жеке маған айтқысы келмейді, немен айналысатын дейді. Той саласында ғой, енді тойдың ар жақ бер жағында, тойда не істейді. Тұрмысқа шығам деп, келгеннен кейін, мен енді бұл айтады, көктемде үйленуге дайынмын дейді. Мен кімге тұрмысқа шығап бара жатқанын білуім керек қой, мен ертең материалдық жағдайға бола ұрыс керістің болған қалмайды. Бір сөзбен айтқанда, Құнанбайдың ақшасы бар деп күмәнданамын дейсің ғой. Бар екендігіне күмәнім бар дейсің. Кездескен кезде, мысалы, өткен жолы анау Шымкентке бірақ барып келдіңдер. Кімнің ақшасына бардыңдар? Нақты сұрақ осы ғой енді. Кәдімгі бір жаққа барып шай ішейік дейсіз. Есеп келеді, кім төлейді? Шакир мырза, мәселе онда емес, ұсақ түйек емес, жалпы
болашақ өмірді айтып жатырмын да мен. Енді болашақ өмірге күмән деген содан туындайды ғой. Мысалы, есепті төлей алмаған жігіттің демек жұмысы болмай жатыр деген сөз, деген сияқты ойлар пайда болады. Жоқ әлде отырып-отырып чот осы Құнанбайдың болашаққа деген планы жоқ сияқты деп ойладым ба? Жоқ, енді Шақкер мырза әңгімесінен білесің ғой, енді қойған жоспарларынан нақты немен айналысып жүретінін өзіңіз де айта кеттіңіз ғой, 5 жылдығын білмейтін жігіттен без деген сияқты сөз бар қазақта. 5 жылдығын білмейтін екеніне қайдан енді нақты қандай кепілдік бар? Мүмкін ол 5 жылдығын білет, бірақ айтпайтын шығар. Айтпайды, білетін шығар, бірақ айтпайды. Мен бөліксіз кісі, бөліксіз келмеймін немесе екеуміз айтпаймын да, мен келісеміз былай-былай деп. Уәде бергің келмейді. Мүмкін болмай қалады. Ну, қалай айтсам болады. Жоқ, жұмбақ болып жүрген болмайды олай. Мен де енді. Жоқ, жұмбақ болғанда екен мынандай ғой. Мен айтатын нәрсені мен істеймін. Мақтайтын ақша бар ма? Жоқ, енді қазіргі таңда енді ақша ешкім жүре алмайтын сияқты ғой. Бар. Бар ма, жоқ па? Бар. Бар. Айканы асырай алатын ақша бар ма? Бар. Көп жемейді тамақты негізі. Білем. Былай бір 100 мыңның төңірегі ғой сол. Бар ма? Жеткілікті ме жалақы? Жеткілікті. Енді Құдай бұйырса, алдағы 3 жылда өзгермейді ғой бұл жағдай. Минимум 100 мың болады ғой. Сондай ғой. Енді дайын ғой енді. Жоқ, енді жағы алдында да онда әңгіме болды ғой. 500 мың әңгімесі, ананың әңгімесі, мынаның әңгімесі. Жоқ, маған 50-60 мың жетеді деп отыр ғой. Ол қазір ғой, оның бәрі 50-60 мың жетеді. Ертеңгі күн білмеймін точно. Ну, білмеймін, бір-бірімізді дұрыс тани алмай отырмыз. Қалаймын да, ер азаматтың мысалға нақты менің осындай жұмысым бар, мен сені болашақ жарғы алған кезде мынандай-мынандай жерде тұрамыз, мынандай-мынандай жұмысым бар, мен айналысамын деген мен білгім келеді. Өйткені мен екінші рет қателескім келмейді. Ол материалдық жағдайға бола ертең айырылысып кеткім келмейді менің. Демек, жалпы мен 19-20 жағдайға бола айырылсын ба? Жоқ. 19-20 жаста болсам, мен бірге жететін едім деп ойлайтын едім да, қазір менің жасым 30-ға келіп қалды. Ләззат айтпақшы, мен де босануым керек, үйде отырамын. Мен мысалға тұрмысқа шыққан кейін жұмыс істемеймін ғой. Осы уақытқа дейін жұмыс істедім, иә, жинағаным бар, үйім де бар, бірақ мен енді ер азамат болғаннан кейін асырау керек. Мен сенімді болуым керек. Бірақ сол мәселен ашып алу керек қой енді. Халықтың алдында айтпаса, маған айтпаса, мен кімге мен жолығып атқанымды білмесем, білмеймін енді жалпы. Осы орайда Айзаның пікірі бар ма екен, жоқ па екен? Бар. Кәдімгідей осы мәселе бойынша күнде бір-бірлеріңді шағып, міне Айза 500 мың деп жақсы жігіт шошытып алдың деп отырған қыз еді. Не дейсің енді? Иә, негізінде Айканың қазіргі таңда түсініп отырғанына қатты қуаныштымын. Өйткені айтты ғой, Ләззаттың да талабы примерно сол 500 мыңның көлемінде, менікі де дәл сондай. Мен YouTube-қа барған кезде жақында айтқан болатынмын, то что менің 500 мың деген сан ауадан пайда болған сан емес. Отырдым, нақты санадым, қызыма қанша мың теңге айына керек киіміне, игрушкаларына, расходтарына, жеке өзіме қанша мың салонға бару бар, жолдың ақшасы бар санағанда примерно 500 мың теңге шығып тұр. Сол үшін де мен екеуіне ғана. Екеуімізге ғана тек қана, иә. Жалдайтын үйіміз бар, жолдың ақшасы бар, кредит бар дейсің араларында еще. Соның барлығын қосқанда, прям тамағың бар, иә, оның барлығы ашығы былай қарағанда. Айканы қатты түсінемін, және де Айкаға қуанамын. Шын нақты осы жерде сенікі дұрыс, потому что сен білу керексің, болашақ жігіттің күйеуің ақша қайдан табатынын білу керексің. Құнанбай, саған сұрақ бар. Дәл қазіргі таңда нақты бір айға табатын айлығыңды айтшы, қанша мың теңге табасың, нақты тұрақты жұмысың бар болса, маған сол қызық болып тұр қатты. 150 мың. 150 мың жақсы. Және де қыдыруға шыққан кезде шотты өзің төлейсің ба, немесе Айка төлейді ма? Бәрін ақшаға тіреп тастайсыңдар. Жоқ, нақты сұрақ қой енді. Сен сұрасашы Айканы, өзінен сұрасашы. Жоқ, мен сені сұрағым келіп тұр. Айтшы, сені сұрап тұрмын мен. Айтсашы енді, жарайды, бірге жүресіңдер ғой, айтсашы. Жоқ, менің ойымша. Жоқ, төлейді жігіт қой. Өзі төлейді, дұрыс па? Онда қайдан күмән туындады сол? Мүмкін, жоқ, менің ойымша мүмкін саған бір күн болса да бір ақшасыз келген күні бар шығар, может, сол үшін сен күмәнданып қалған шығарсың, бір күн болса ақшасыз келген жігітсіп. Мен білмеймін ғой, сол үшін сұрап тұрмын ашық мен. Ләззат дедім ғой, айтсаш енді. Кешіріңізші, мен ойланып кеттім же ақша туралы. Ойлағаныңның бәрі ақшасы ғой. Енді әйгерімге шынымен таңғалып отырмын, жаңа материалдық жағынан енді кішкене бізді қолдап отырғаның Айка, рахмет. Бірақ мынандай сияқты бұл жерде Айканың енді кішкене
бүкіл халық көріп отқаннан кейін жігіттің намысын таптайын ба деп айтпай отыр да, негізі кездескенде шөтті мүмкін папалам дейді ғой, әркім өз ішкен тамағын төлейтін шығар. Жоқ, жігіт төлейді деді. Енді Шақкерім мына жерде айта алмайды ғой. Сондай жаңағы Шымкентке барғанда айту керек. Жігіт төлейді деді. Мен сезіп тұрмын Шақкерім. Шын айтам, ол әркім өз несін төлеген болып тұр да. Содан кейін жолдың мысалға Шымкентке барып келгенде де жолды мүмкін Айка төлеген шығар. Бірақ Айка енді ақылдылыққа салып айтпай тұр да. Сондай майда шүйде нәрселерден басталғанда қорытындысы. Жоқ, қазір Айгерімнің сөзін өзінің теорияңа ыңғайлап жатсың да, бәрібір сол біздің Құнанбайдың намысы тапталып жатыр сенің сөзің арқылы. Сондықтан сен нақты сұра. Бар ма бар, жоқ па жоқ, ақ па ақ, қарама қара. Ал кеттік Айка. Шақкерім мырза 150 мың табам деп айтып отыр ғой, бірақ 150 мың тапса Айгерім мынандай қорытынды айтпайтын еді деп өзім түйіндеп отырмын. Себепті Айгерімнен сұрап отырмыз, ондай күмән қайдан пайда болды деп. Түсіңе кірді ме, аян берді ме біреу, не болды? Жоқ, әңгіме айтқанда да сезесің ғой, әңгіме айтқан кезде де мысалға қайда барып тұрамыз, ертең тұрақты жұмыс болу керек, жалпы ата-ененің үйіне барып тұрасың, одан кейін квартираға тұру керек. Иә, жалпы Алматы барлығымызға арналмаған, бірақ бұл енді Алматы облысында тұратын болған екен. Сондай да нақты үйленетін жігіт, бірақ ешнәрсеге материалдық жағдайы дайын емес. Жігіттер, сендерге сұрақ. Дәурен, Дәулет, дайындалыңдаршы. Кім жауап бере алады осы сұраққа? Өркен, әсіресе сен айтшы. Әйел, қыз баласы, жалпы ондай сұрақтарды қою шарт па? Не қайдан табасың ақшаны, ертең не боламыз, қалай боламыз, қайда боламыз, кіммен боламыз деген сұрақты қоюы, нақты соны зерттеуі және жауап бермесең, соны саған кінә ғып тағуы дұрыс па? Дәурен, сенікі дайын сияқты, е? Күйеуінің ақша қаншалықты емес, адал ақша тапса болды деп ойлаймын. Жоқ, бұл жерде мен ойлаймын, негізі сұраудың орынды жоқ деп. Негізі жігіт істеп жатыр ма, істейді ол. Прибыль қаяқтан келіп жатыр? Әйел адам жұмысы болмау керек. Әйел адам жұмысы бала шағаны бағып, үйді таза істеп, тамағын істеп отырса болды. Ақша қаяқтан келіп жатыр? Не ее проблема, честно айтайын. Түсіндім, болады. Жоқ, ол қазір 21-ші ғасыр ғой, енді заманауи деп жатырық. Заманауиға келгенде дұрыс, бұрынғы заманмен болғанда дұрыс емес. Сенің түсінігіңді айтшы, жарайды, заманды қойшы. Енді мен сұрайын деп едім, уәдеде конкретно тұра ма, 2019-да жұп боламыз, 2020-да үйленемін деді. 2019 өтіп кетті, уже 2 күн өтіп кетті да жалпы. Сол сияқты уәдеңде қанша тұра аласың, и сол уәдеге тұрғалғанға соған қарайды бәрі. Қыздан келіп жатыр ғой күмән жігіттен. Жоқ, енді дұрыс қой, Шақкерім да, ол қазіргі заманда ақша дұрыс. Әйел кісі интерес сұрайды, ол аш қалмас үшін да өзі. Бала шағасы аш қалмас. Демек Айканікі дұрыс. Иә, дұрыс сұрауға. Айдын. Әлі басқа, ол айту міндетті деп ойлаймын, себебі ол қыз бала өзінің өмірін, тағдырын тапсырып беріп отырғаннан кейін ол источник доходын білу керек, қайдан келіп жатыр. Ол мүмкін уақытша ма, мүмкін бір жылға ғана жететін бір жұмыс па, соның бәрін біліп анықтап, өйткені өмірін арнайды, сол себепті ол маңызды. Және де Сара ханым, сіз айтыңызшы енді. Мен бір қызға айтайын, осы мына пенсионный фонд жаңадан басталды ғой, сол кезде соның несін тасығамыз біз, несін, халық банкінен расчеттарын. Сол кезде апарамыз да әйеліне тастап кете береміз жаңа, лишь бы хат апарып берсең болды. Кейіннен бір жаман скандал шыққан, қырғын болып тұрып, сөйтсе жаңағы ер азаматтың табысын сол күнге дейін әйелі үйіндегі білмейді екен. Сол хаттан қарап біледі екен әйел күйеуінің қанша зарплата алатынын. Сөйтіп бір пенсионный фонд басталғанда сөйтіп ер азаматтардың бір жақсылап тұрып әйелдерінің алдында біз әшкерелеп бергенбіз. Сол сияқты мына Құнанбай өзі бір скрытный бала ғой, былай қарасаңыз. Келгенде де сынап келді, үш балам бар деді. Өзі былай қарасаңыз қыз баланы қаншалықты қиындыққа төзе алатынын сынайтын жігіт сияқты осы. Ақшам жоқ деп те таба алмаймын деп те алдап отырған шығар. Может, артында мынандай бір дүние бақ-дәулет жатқан шығар. Шыдасаң сенікі, артымда шыдамасаң менікі деп тұр ғой. Сен сұрайықшы, отбасының негізінде тұратын қандай сезім бар? Махаббаттан басқа. Бір-біріне деген сенім? А, сенім. Сенім. Дұрыс. Ендеше неге күмәнданып отырсың? Білмеймін, менің ішкі түйсігім үнемі айтып жатады ғой, сөзінде тұрмайтын сияқты ма, менің ішкі дүниемде менің адам емес сияқты, өйткені үнемі сондай бір жағдайлар болады екен бізде.
ашылып ештеңе айтпайды, таныстық алаңында отырмыз. Мен кіммен танысып жатқанымды, кіммен жұп болып жарайды, үйленетінімді білуге міндеттім ғой енді мен. Бүкіл Қазақстанның алдында отырғаннан кейін ертең білмеймін мен жалпы. Ештеңе айтпайды мен не істеймін. Демек, негізгі мәселе бұл жерде сенің табысыңда да емес, қалтаңда да емес, басқасында да емес. Сен әлі әйгерім үшін жұмбақ болып қалып отырсың. Сол себепті кішкене маған ашылшы. Табысыңды айтпай-ақ қой, жұмысыңды айтпай-ақ қой. Бірақ жоқ, маған ашылшы болғанда былай сөйлесеміз ғой. Былай да сөйлесеміз, телефонмен де сөйлесеміз. Менің бір байқағаным, бұл кісінде мінезі бар ғой. Мынандай мені басқысы келетін сияқты маған өзіме сезіледі. Сондай бірдеңе арамызда сондай бірдеңе бар да. А мен ондайды мен жібере алмаймын. Бұл да жібере алмайды. Сондай бірдеңе бар арамызда. Мен былай айтайыншы. Қалай айтсам болады? Жалпы өзім әйеліме ұсыныс жасаған кезде шақ талап қойғам негізі. Болашақта отбасы болғанда үш сөзді естімейінші өтініш деп. Сен қайдасың? Сен кіммесің? Және қай жерден қандай қашан ақша табасың деген. Сен маған сен. Егер осы үш мәселеден бір күні күдік тудыратын бірдеме жасасам, содан кейін сұрауыңа болады. Бірақ жасамасам, сенім деген дүние болу керек. Мен қайдамын, жұмыстамын. Кім мен не істеп жатсың, ол уже артық сұрақ. Жұмыстамын ба, жұмыстамын. Ергіп жүрген жоқпын. Сене ме, сенбей ме, осы жерде шешіледі. Сенсе, мен жұмыстан түнгі екіде келсемде, ал мен жұмыстан түнгі екіде келуім мүмкін. Айдос пен Заринаның мәселесінде көрдіңдер, бесте қайттық. Шайын қойып, күліп, жанымау шаршадың ба деп қарсы алады. Сенсе, сенбесе, қабырғынан қар жауып, барып жатып ұйықтап қалады. Одан кейін мәселе туындайды. Сондықтан әйгерім, сен өзің ішінде ойлан. Мен сондай сенімге дайынмын ба? Құнанбай сондай сенетін жігіт пе? Ал Құнанбай сен де ойлан. Түбегейлі құпия болып қалуға болмайды дегенменен қыз сенімен тағдырын байлағысы келіп тұр. Мүмкін болашақта. Кішкене ашылып қандай адам екеніңді білдің. Барынша екеуміз бір-бірімізге. Былай жасайықшы, шешімдерің дайын ба, жоқ әлде әлі де зерттеп көресіңдер ме бір-біріңді? Қазір. Білмеймін өз айтсын. Сен айтатының жоқ ба? Шакермізде бәрібір сияқты да? Жоқ, осы әңгімені. Қатысушы болуға келген адам сияқты анығын айтайыншы. Бір минут, Құнанбай. Бәрібір сияқты. Құнанбай. Тоқтатсаң, тоқтата сал, қоя сал. Біз мысалы айтамыз, ер азамат әйел затынан әрқашан бір саты жоғары тұрады дейміз. Және әйел затына ренжейміз. Неге біздің орнымызға таласа бересіңдер? Неге сендер тізгінді өз қолдарыңа алуға тырысасыңдар деп? Бірақ айтайын ба, олар неге тырысады? Өйткені осындай шешуші сәтте сөзді ер азамат алу керек. Жоқ енді сен өзің айт дедің бе, тізгінді өзің бердің деген сөз. Ары қарай өзің шеш деп. Екеуің танысып жатсыңдар ма, сен шешесің. Сен айтасың. Тізгінді берсең, ертең отбасыңда мына қыз билейтін болса, сонымен ренжімейсің онда. Сондықтан сен айт. Ниетің бар ма жалғастыру? Жоқ, ниетім бар. Ниетім осыған әлі де бар ғой негізінде ниетім. Болады кейде андай бір көңілің бір қалып қайттан келіп деген. Жарайды, ендеше тізгінді өз қолыма алайыншы. Екеуіңе бір күн уақыт береміз, ертең келіп дұрыстап сөйлесіп соңғы жауаптарыңды айтамын. Жоқ, мен тоқтатам. Дегенмен бір күн қарап көріңдер. Менің ойымша солай. Дұрыс па? Бір ашылып көріңдер. Мүмкін ертең содан кейін Айза саған кәдімгідей келекетіп отырар. Міне жап жақсы жігітті жібердім деп. Бір күн ойланып көр, сөйлесіңдер, ашылыңдар. Ашыла алмасаңдар, ертеңде күн бар, ертеңде ара қатынасты тоқтата аласыңдар. Келістік пе? Мақұл ма? Жарайды енді, шығарып салайық. Келіңдер. Айка, мәселе таны алмай жатсың, сонда ғой, е? Жоқ, Шақкермізді оған бәрбір сияқты да, телефонда да сондай. Я, тоқтатсаң, тоқтата сал, бармай қойын, студияда өзің тоқтата сал, дейді маған. Просто так, Айзаға келді, Айка отыратын ем деді, Айкаға келді, болды. Менімше, хайп қолаған адам сияқты, екінші маусымға да талай рет кастингке келгенде өз айтып тұрды. Білмеймін енді.
Көп затты жасырып қалған сияқтысың ғой. Себебі сезім бар ма? Ашық айт. Айка? Жоқ, танысқым келеді менің, бірақ оған бәрібір сияқты меніңше. Солай сезінемін мен.